Ал үкімет 2020 жылдың соңына дейін экономикалық өсімді қалпына келтіру жөніндегі кешенді жоспар әзірледі. Ең алдымен қызмет көрсету секторының жұмысы жанданады. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр жер-жердегі әкімдіктерге нақты шаралар қабылдау жөнінде тапсырма берді. Себебі төтенше жағдай режим мен карантиндік шектеулердің салдарынан қызмет көрсету секторының қарқыны баяулап қалды. Сауда мен көлік қызметінің өзі сәуір айында 30%-ке төмендеген. Үкімет экономиканы біртіндеп қалпына келтіруге көшті. Мемлекеттік салықтық ынталандыру, жеңілдікпен несиелеу, ішкі өндірісті қолдау үшін отандық тауарларды кепілдендірілген сату механизмін енгізу шаралары арқылы экономиканың еңсесін көтеру мүмкін болмақ. Ағымдағы жылдың 4 айының қорытындысы бойынша экономика 0,2%-ға төмендеді. Бұл бүкіл әлемдегідей карантиндік шектеулер мен төтенше жағдайды енгізудің салдары болды. Әсіресе қызметтер көрсету секторының жұмысын белсенділігі карантин кезіндегі 2 айда төмендеді. Қазіргі таңда карантин режимін біртіндеп жеңілдетілуде, жалпы экономика салаларының қалпына келу басталу тиіс. Айта кетейін, карантин салдарынан ішкі сауда 9%-ке дейін төмендеген. Есесіне электрондық сауда белең алған. Интернет алаңдар арқылы 89 миллиард теңгеге 2,18 миллион сәлемдеме сатып алынған. Сондай ақ өңдеу, тау-кен, өнеркәсіп мен машина жасауда өсудің жоғары қарқыны сақталған.